Міне мына мотордың болттарын бәрін шешіп алдық. Корпусты ашу үшін жаңа алдындағы столдан алып мына жерге қойғанша мына ортасы ашылып кетті өздігінен. Енді көп жағдайда бүйтіп ашылмайды. Мына тұрған подшипникті басып қысып тұрады да. Негізі осы көп жағдайда мына калем балтарға итереді. Сол жағдайда ашып жібереді. Егер сіз моторды ашатын болсаңыз, міндетті түрде мына жақта қалған дұрыс. Мына әзір екі корпус қой. Бір жағы үлкен, бір жағы кішкентай. Енді негізгі шештаналардың барлығы осы жаққа бекиді. Осы жағына қалдырып, мына үлкен бетін үстіне қарай суырып алғандарыңыз дұрыс мотор шешкенде. Жаңағы біздегі негізгі корпустардың бәрі осында болады. Мына тепкі бұл осы бетке бекіп тұрады. Мыналар шештаналардың барлығы осы жақта орнайды. Енді жаңа қайтадан құрау барысында да осы кішкентай жаққа қойып, құрап алып барып, мына үлкен қақпақты үстінен жабасыздар. Шешіп алдық. Екі шайбы түсті. Мынаның өз шайбысы тұр, мына өзінде. Мынаның шайбысы түсті. Одан кейін мынандай кішкентай шайбы. Скоростың ары бері жазып тұратын таяқшаның. Мынау балансировочный бал. Мынау калем балымыз. Мынау каропкінің шештірналары. Мынау педал. Мынау скоросты арлы берлі өзгеріп тұратын. Жаңағы басында жұлдызшасы бар балымыз. Осы арқылы мына таяқтар жоғары төмен қозғалып скорость айырбастап беріп тұрады.